Ал білім және ғылым министрінің орынбасары Есенғазы Иманғалиев кадр даярлаудағы жаңа тәсіл жемісін беруде деп отыр. Дуалды оқыту жүйесі арқасында жастардың жұмысқа орналасу көрсеткіші артқан. Бұл туралы орталық коммуникациялар қызметінде айтты. Бүгінде еліміздегі 348 колледж дуалды білім беруге көшкен, ал 1700 кәсіпорында 22 мың жас тәжірибеден өтуде. Соңғы өзгеріс практикаға қабылданған оқушыларға 60 мың теңге көлемінде еңбекақы төленетін болған. Және бірқатар кәсіпорындар грант тағайындайды. Қазіргі таңда жүйе 60 елде кеңінен таралған. Тәлім алушы 70% уақытын өндіріске, ал 30% теория қарнайды. Сараптама нәтижелеріне сүйенсек, дуальды жүйе кадрларды даярлау, жастар арасындағы жұмыссыздықты төмендету мәселесіне шешуші ең тиімді модель болып табылады. 34% бүгін енді 800-ден астам кәсіптік оқыту мекемелері болса, 34% осы дуальды модельді қолданып отыр.